Астана уақыты бойынша сағат 17:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Қайырлы күн. Әйелдің жағдайы дұрыс болса, әлеуметтің жағдайы дұрыс болады. Арулардың ақыл ойы мен күш-жігері өз шаңырағында береке орнатып, қоғамды алға сүйрейді. Елбасы бүгін барша ақжаулықты аналар мен қыз-келіншектерді халықаралық әйелдер күнімен құттықтады. Бұл күн асыл ананы, сүйікті жарды, қадірлі қарындасты мейірімге бөлейтін ерекше мереке екенін айтып, ұрпақ тәрбиесі аруларға тікелей байланысты екенін сөз етті. Бүгінгі жаһандану заманында қазақ қызына тән асыл қасиеттерді сақтап қалу маңызды. Әрбір ару дәуірді жақсысын бойына сіңіріп, жаманынан жирене білу керек. Себебі бүгінгі бой жеткен ертеңгі ана. Осыны есте сақтау ләзім деді президент. Елімізде есімдері ел мақтанышын айналған нәзік жандылар баршылық. Бүгінде әйелдер табысқа жетпеген кәсіп жоқ. Елімізде мемлекетті қызметкерлердің тең жартысы, депутаттардың үштен бірі нәзік жандылар. Бұл ретте Нұрсұлтан Назарбаев жуырда жарияланған әлеуметтің әлеуетін арттыратын 5 түрлі бастаманың баршаға шарапаты тиетіндігін назарға аударды. Ардақты аналар, аяулы арулар, ең алдымен баршаңызды көктем лебін ала келген халықаралық әйелдер күні тамаша мерекемен шын жүрегімнен құттықтаймын. Президенттің 5 әлеуметтік бастамасы атты бағдарлама ең алдымен сіздерге арналған, құрметті ханымдар. Сондықтан да мен ол бастаманы әдейі көктемнің ең шуақ мерекесі халықаралық әйелдер күні қарсаңында жарияладым. Әйелдерсіз күн көруге болады, бірақ көрген күні күн болмайды деген екен Қадыр ақын. Сіздер әрдайым ер азаматтарға қолғанат болып, оларды үнемі қолдап келесіздер. Қазақта еркектің қайламенен бұза алмаған әйел айламенен бұзады деген нақыл сөз бол. Сондықтан тәуелсіз мемлекетімізде сіздерге көмектеріңіз әрқашан қажет деп ойлаймын. Әйелдерді сөйлетудің амалы көп дейді, бірақ сөйлетпеудің ешқандай тәсілі жоқ дейді қазақ. Біздің қоғамда сіздер әрдайым еркін пікір айтып, ел ісіне етене араласуға тиіссіздер. Жандарыңыз өте нәзік болғанымен, қайраттарыңыз ер азаматтан ешқашан кем түскен емес. Осыған орай жұрт әйел қаласа еркектен бәрін алады, тіпті фамилиясын да алады дейді. Қазіргі көз ашық, көкірек аяу, әрбір қыз келіншек, аяулы жар, асыл ана әрі білікті маман болуды қалайды. Ол өте дұрыс. Мереке қарсаңында мемлекет басшысы бірқатар азаматшыларға алтын алқа табыстады. Бір қолымен бесікті тербетіп, ұрпақтың ұйытқысы болып отырған аяулы аналарға ілтипат білдірді. Елбасы ұлт санын арттыру еліміздің стратегиялық мақсаттарының бірі екенін атап өтті. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы Антонио Гутерриште әлем әйелдерін халықаралық мерекемен құттықтады. Ол гендерлік тепе-теңдік ұйымындағы реформалардың басты мақсаты болғанын атап өтті. Ер мен әйелдің тең құқығы жайлы алғашқы халықаралық құжат 1945 жылы Сан-Францискода қабылданған Біріккен ұлттар ұйымының жарлығы болды. Содан бері ұйым әйелдердің деңгейін жақсарту үшін түрлі форумдар өткізіп келеді. Ал Біріккен ұлттар ұйымы әйелдер құрылымының жыл сайын 8 наурызда гендерлік теңдікті қолдау акциясын ұйымдастырады. Ұйымның құжатында халықаралық әйелдер күн жеткен жетістіктерді еліктен өткізіп, ел тарихында маңызды рөл атқарған әйелдердің батылдығын еске алатын күн делінген. Сондай-ақ Біріккен ұлттар ұйымының негізгі принципі әлеуметтік, экономикалық және саяси маңызды мәселелер міндетті түрде әйелдердің қатысуымен шешіледі. Халықаралық әйелдер күні қарсаңында Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы гендерлік теңдік және әйелдердің құқықтары мен мүмкіндіктерін кеңейтуді ілгерілетуге шақырды. We live in a male-dominated world. Біз ерлердің үстемдік ететін әлемінде өмір сүріп жатырмыз. Ол үкіметке, мемлекеттік органдарға, жеке секторға және Біріккен ұлттар ұйымы сынды халықаралық ұйымдарға да қатысты. Сол себепті басты мәселе гендерлік теңдік. Бұл бастаманы ұйымдағы реформалардың басты мақсат етіп қоюында сондықтан. Қызметте погон тағып, қару асынған қыз-келіншектер өз шаңырақтарында сүйікті жар, ардақты ана. Олар қымқуы тіршілікте берілген тапсырмаларды дер кезінде жауапкершілікпен атқарып, ал жақындарына қамқор болып жүреді. Халықаралық әйелдер күні қарсаңында ұлттық ұлан бас қолбасшысы сап түзеген қарулас әріптестерін көктем мерекесімен құттықтады. Салтанатты шарада 150-ден аса әскери қызметші әйелдер ұлттық ұлан бас қолбасшысы атынан құрмет грамотасы мен төсбелгісімен марапатталды. Айта кетейік, бүгінде ұлттық ұлан
ветеран қатарында ер азаматтармен қатар 2000-нан аса әскери қыз-келіншектер бар. Олар офицерлік лауазымда, байланыс топтарында, өзге де маңызды әскери салаларда жауапкершілік қызметін абыроймен атқарып жүр. Маңғыстау облысында құралайды көзге атқан мерген қыздар анықталды. Халықаралық әйелдер мерекесіне орай полиция қыз-келіншектердің арасында оқ атудан сайыс өтті. Қоғамның қауіпсіздігі мен ел тыныштығын қамтамасыз етуде ерлермен теңдей тер төгіп жүрген нәзік жандылар қандай тәуекелге де дайын екендерін дәлелдеді. Аға анықтаушы Баян Бейсенбай қызы сырт көзге нәзік көрінгенмен ер мінезді батыл әрі қайсар қыз. Қаруын оқтап атуға дайындалған ол көзді ашып жұмғанша көздеген нысанаға дәл тигізді. 6 жылдан бері қылмыстық істерді анықтап оқиға орнына бірінші болып жететін ол оқ атуда жақсы меңгерген. Ол бірінші қауіпсіздік шарасын сақтау керек. Содан кейін нысанаға қарап, нысанаға көздеп, шүріппен жайлап басу, одан басқа ешқандай құпиясы жоқ. Мерген қыздар байқауына облыстық ішкі істер департаментіне қарасты барлық бөлімшелерден 26 қызметкер қатысты. Олар алдымен тапаншамен нысана көздеуден сайысты. Ал тактикалық жаттығуда қатысушының жылдамдығы есепке алынды. Қыздардың қолына қару алуы үйреншікті жағдай. Олар айына 2 мәрте Макаров тапаншасы мен Калашников автоматынан оқ атуға машықтанады. Негізі енді мен бір жылдай осы қызметкерлерді ату даярлық сабағына үйретіп жүрміз. Негізі менің ойым бойынша әйел қызметкерлер тезірек үйренгіш. Өйткені ол қызметкерлер саусақтары бас өшірпесін тез сезет. Ату және нысанаға тигізу ең бастапқы міндет солынау саусақтың дұрыс басылуы, баппен басылуына байланысты. Ептілік, төзімділік, дәлдік пен батылдық. Полиция арулардың бойында мұндай қасиеттер болмаса, қылмыскерлермен күресе алмас еді. Бүгінгі сайыста олар кез келген қиын жағдайда өздеріне жүктелген міндетті мүлтіксіз орындауға дайын екендіктерін тағы бір дәлелдеді. Сайыс нәтижесінде арнайы даярлық басқармасының арулары бас жүлдеге ие болды. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Ақтау, Хабар 24. Оңтүстік Қазақстан облысы Қазығұрт ауданында тұратын гүл өсіруші бағбан 8-ші наурыз халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында 50 мың дана раушан гүлін сатылымға шығармақ. Ол өз шаруа қожалығының 1 гектар жылжайына қазіргі таңда черная магия тұқымды раушан гүлін күтіп баптаумен келеді. Қожалық иесі гүлдерге сұраныс жыл өткен сайын артып келе жатқанын айтады. Әсіресе мереке алдында қарбалас күшетін көрінеді. Өткен жылы 45 мың дана гүл дайындалып, оны қалаға жеткізбей ақ аудан ішінде сатып жібергенін айтады. Табысы да мол болды жеке кәсіпкер. Шаруашылық иесі болашақта жылжай аумағын кеңейтуді жоспарлап отыр. Қазір 5 адамды жұмыспен қамтыпты. Маусым кезінде мұндағы жұмысшылар саны 20-ға жетеді. Ал әр қызметкерге 50 мың теңге көлемінде еңбекақы төлейді. Гүлдер негізі теплицада бір мезгілде шығарылады негізі. Сол желательно 8 мартқа арнап, чтобы сәл баға қымбаттау сатылу үшін. А бізде ондай емес. Клиенттер постоянно гүлмен қамтамасыз етілу үшін бізде круглый год шығарылады гүл. А кейде 8 мартта Голландиядан қымбат келмеу үшін онша-мынша арзандау Қазақстанның экономикасына сәл болса да үлесіміз қосылып, чтобы анау қарапайым жұртқа да арзандау гүл жеткізіп беру үшін. Еліміз Ауғанстандағы тұрақтылықты қайта қалпына келтіру үшін Америка Құрама Штаттарын өз аумағымызда темір жол транзитімен қамтамасыз етпек. Бүгін осы мәселеге қатысты мәжілістің жалпы отырысында халықаралық құжат тұтастай мақұлданды. Қатысушылар аталған хаттаманы оң бағалап, оны ратификациялауды ұсынды. Атап өтейік, Қазақстан мен ақш үміткерлері арасындағы келісімге өткізуге енгізу туралы хаттама 2017 жылдың 21-ші қыркүйегінде Нью-Йоркте жасалған еді. Сондай Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрі еліміз Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде Ауғанстанды тұрақты сақтауда өз үлесін қосып келе жатқанын атап өтті. Сондай мәжіліс спикері Нұрлан Нығматулиннің айтуынша депутаттар елбасының 5 әлеуметтік бастамасын сапалы заңдармен қамтамасыз етуге әзір.
Бұл қаттама Қазақстан Республикасының Ауғанстандағы жағдайды кезекті, кереттеуге қосқан кезекті үлкен табысы болып табылады. Осыған орай менің сұрағым. Ауғанстандағы тұрақтылықты ұстап тұруға біздің еліміз тағы қандай көмектер көрсетіп жатыр? Біздің еліміз осы елге мектеп, ауруханалар, сонымен қатар көпірлер салуға, қамтамасыз етуге қаржы бөлген болатын. Өздеріңізге мәлім, Қазақстанның жоғары оқу орындарында 1000-нан астам ауған жастары білім алған болатын. Қазір біз Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде осы елдің дамытуына үлкен өзіміздің орасан зор үлесімізді қосып жатырмыз. Оған бір себебі ол елбасымыздың халықаралық аренадағы бірсыпыра бастамалары, олардың негізгі бағыты тұрақтандыру және бейбітшілікті құру. Жалпы алғанда Ауғанстан елі, Ауғанстан басшылығы өздерінің біздің елбасымызға, халқымызға деген ризашылығын білдіріп отыр. Жерорта теңізінде мигранттар мінген кеме апатқа ұшырады. 160 адам құтқарылғанмен 20-сы әліге дейін табылмай отыр. Оның ішінде 4-еуі әйел. Бұл туралы халықаралық көші-қон ұйымының өкілі мәлімдеді. Барлығы Италияның Пациала қаласына жеткізілген. Бұдан бөлек Ливияның жағалау күзеті 130 босқын мінген тағы бір кемені құтқарды. Олардың көбі Ливия жағалауына, ал бір бөлігі Пациала шаһарына жеткізілген. Айта кету керек, қазір Еуропа елдері екінші дүниежүзілік соғыстан кейін ең ірі миграция дағдарысты бастан кешіріп жатыр. Ресми дерекке сүйенсек, былтыр теңіз арқылы кәрі құрлыққа 171 мың мигрант табан тірепті. Тағы 3000-нан астам босқын опат болған. Ал Африка мен таяу шығыстағы қарулы қақтығыстар мен экономикалық мәселелердің қашқандарының көбі Италия қабылдаған. Бұл мемлекетте 120 мыңдай босқын өмір сүріп жатыр. Колумбия полициясы Бельгияға экспорттауға дайындалған баландардың арасынан 5,2 тонны кокаин есірткісін тапты. Арнайы қызмет мамандары оны Антиокия аймағындағы кемежайда қолға түсірген. Ресми өкілдердің айтуынша, бұл жыл басынан бері тәркіленген ең ірі есірткі партиясы. Алдын ала тергеуге қарағанда, құны 350 миллион евро болатын жүк усуга тобы деп аталатын Колумбиядағы қылмыстық бірлестікке тиесілі. Тіпті ақш тарапы оның жетекшісі Дайра Усуганы ұстауға көмектескен адамға 5 миллион ақш доллары көлемінде сыйақы тағайындалатынын айтқан. Айта кетсек, Колумбияда кокаин есірткісін өндіру бойынша әлемдегі көшбасшы ел болып отыр. Билік есірткімен күрес үшін барлық шаһарды қолға алғанына қарамастан, жыл сайын Колумбияда 900 тонна есірткі дайындалады. Папуа жаңа Гвинеяда қуаты 6,7 балдық жер сілкінісі болып 18 адам қаза тапты. Зілзала ошағы жаңа Гвинея аралындағы Менди қаласынан батысқа қарай 117 шақырым жерде тіркелді. Қазір апат аймағында іздестіру құтқару жүріп жатыр. Еске сала кетейік, ақпан айының 26-сы күні Папуа жаңа Гвинеяда бұдан да күшті 7,5 балдық жер сілкінісі болып 80 адам қаза тапқан еді. Алғашқы зілзаладан кейін тағы көптеген шағын дүмпу тіркеліп, аймаққа едәуір залалын тигізді. Кей өңірлер электр қуаты желісінің үзілуінен әлі күнге дейін жарықсыз отыр. Қазақстан президенті өз халқын өте жақсы түсінеді. Нұрсұлтан Назарбаевтың 5 әлеуметтік бастамасы жайлы Сингапур журналисі Сантош Кумар осындай пікір білдірді. Оның айтуынша, елбасы ұсынған әлеуметтік жаңашылдық ең алдымен азаматтардың аз қорғалған санаттарына қамқорлық көрсету және халық үшін тең мүмкіндіктер берудің жарқын мысалы. Сарапшы бұл бастамалар арқылы Қазақстан тек табысқа кенеледі дейді. Себебі елдің дамуына енді бүкіл халық бірге атсалысатын болады. Сантош Кумар Қазақстанда 3 рет болған және 30 жылдан бері танымал Straits Times газетінде қызмет етіп келеді. Material gains are important, but social unity is more vital.
Материалдық табыс өте маңызды рөл атқарады. Дегенмен әлеуметтік бірлік бірінші орында тұруы тиіс. Президент Назарбаев халықтың әлеуметтік осал топтарының өмір сүру жағдайын жақсарту қажеттілігін қолға алды. Бұл Қазақстанның экономикалық өсуіне де ықпал ететін болады. Осылайша ол халықтың негізгі қажеттіліктерін қанағаттандыруға баса назар аударып отыр. Мысалы, тұрғын үй, жоғары білім, жалақыны көтеру және мұқтаж жандардың өмір сүру үрдісін жақсарту. Елдің жан-жақты модернизациясы аясында президент дамудың барлық бағытын қамтуға тырысқан. Парламенттің қос палатасының бірлескен отырысында елбасы мәлім еткен бес әлеуметтік бастама жетісулық жастарды да жігерлендірді. Ұлт көшбасшысының шәкіртақыны өсіріп, мемлекеттік грант санын көбейту туралы шешімі білім саласын дамытуға, сол арқылы білікті кадрлар даярлауға тың серпін береді. Бұл бастама ауыл жастарының жоғарғы білім алуға деген ұмтылысын арттырады. Сондай-ақ жас мамандарды жұмысқа орналастырып, болашақта олардың баспана алуына мүмкіндік тудырып отыр. Біздің ендігі міндетіміз алаңсыз білім алып, тәуелсіз Қазақстанның бір кірпіші болып қалану. Президенттің жастарға артқан сенімін ақтап, мемлекетіміздің өсіп өркендеп гүлденуі жолында аянбай еңбек етуіміз керек дейді Ілияшан Сүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің студенттері. Жалпы шәкіртақы ол студентке жақсы оқуға, сабағын үлгерімін жақсы көрсетуге ол ынта береді, серпін береді, жаңа мотивация дейміз ғой. Сол себепті ол шәкіртақының өсуі де оған өте әсерін тигізеді. Себебі білесіздер, қазіргі таңда материалдық жағдай өте маңызды. Студенттің ол жаңағы күнделікті өміріне немесе жаңағы сабағын оқуына үлкен әсер етеді деп ойлаймын. Жаңағы шәкіртақының өсуі. Елбасымыз өте үлкен үлес қосып жатыр жоғарғы білім алу үшін. Яғни осы жақында парламенттік отырысында қосымша 20 мың грант бөлінеді деп айтылды. Бұл дегеніміз бізден кейінгі түсетін студенттер қауымына өте үлкен мүмкіндік береді. Және де осы ақылы оқи алмайтын студенттер бізде өте көп. Сондай студенттерге бұл үлкен мүмкіндік көмек ретінде. Астана қаласындағы барлық медициналық мекеме қыркүйек айына дейін цифрлы ақпараттық жүйеге көшеді. Емхана қабылдауына жазылу, түрлі қоңыраулар, дәрігер шақыру секілді қызмет түрлері бірыңғай ақпараттық жүйе арқылы сала мамандарының бақылауында болады. Смарт медицина жобасының үш артықшылығы бар дейді мамандар. Біріншіден, сырқаттың денсаулығы жайлы жеке электронды құжаты болады. Оның ішінде барлық анализ бен іш құрылысына қатысты деректер жинақталады. Анықтама қағаздарын жинау қажет болмайды. Екіншіден, медицина қызметкері аталған электронды құжат арқылы қағаз басылықтан құтылады. Сондықтан сырқаттарды қабылдауға уақытта көбейеді. Қазіргі нарықта қандағы қанттың деңгейі мен қысымды бақылай алатын гаджеттер бар. Сол арқылы дәрігерлер қашықтықтан емделушінің денсаулығын қадағалап отыруға мүмкіндік алады. Қолыңызда гаджет арқылы жеке кабинетіңізге кіріп, денсаулығыңызға қатысты барлық ақпаратты көре аласыз. Жеке басыңызға қатысты мәліметтермен бұрынғы анализдеріңізде сақталады. Қабылдаған ем-домда сізге көрініп тұрады. Ол мәліметтерді дәрігерлерде ашып қадағалай алады. Сондықтан олар ескі құжаттарды іздеп әуре болмайды. Бұл жүйе жыл аяғына дейін қолданысқа енуі тиіс. Ақпараттық жүйе енгізілген соң әрбір пациенттің жеке кабинеті болады. Қазақ телевизиясының 60 жылдығы мен британдық әріптестерімізде құттықтап жатыр. Айтпақшы, BBC телеарнасына биыл 82 жыл. BBC Worldwide аймақтық кеңесінің басшысы Сергей Становкин Қазақстандық телеарнадағы жаһандық цифрлы технологиялар заманында бәсекеге қабілетті болуын тіледі. От коммерческой службы BBC Worldwide я... BBC Worldwide коммерциялық қызметінің атынан барлық әріптестерімді шын жүректен құттықтаймын. Қазақстан менің үнемі бақылап жүрген елдерімнің бірі. Біздің ортақ бастамаларымыз көп. Мысалы, былтыр қасиетті Қазақстан жобасының аясында алтын адамды Айша Бибі мен ұлы дала аңыздарынан әлемге қызықты топтама көрсеттік. Менің ойымша, Қазақстан телевизиясындағы мамандардың әлемге берері мол. Жаһан жұртшылығы жаппай қазақы арналарды көрсін деп тілеймін.
Ахмет Байтұрсынұлы және қазақ жазуының тарихы. Өскеменде осындай атаумен ауқымды ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған жиында облыстың тіл мамандары, ағартушы лингвистің қазақ тілі мен жазуын дамытудағы ерен еңбегін атап өтті. Биыл алаш қайраткерінің туғанына 145 жыл. Көпшілік төл тілімізді жаңғыртудың тетігі латын графикасына көшу деген пікірде. Тіл мамандары Ахмет Байтұрсынұлы ұсынған латын қарпінде барлық ерекшелік ескерілгенін, ал бүгінгі қабылданған әліпби заман ағымына сүйене әзірленгенін айтады. Қырым татарлары, Анадолы түріктердің, өзбектердің, түркмендердің барлығында әдебиетіне, жазуына, тіліне тоқтала келіп, соның әр қайсының тіліндегі көбінесе оларды дейді араласып кеткен. Барваризмдер өте көп, жүйеге келін кіре бермейді. Соның ішіндегі барлық түрік халықтарының ішіндегі ең жатық көркөм стройный язык дейді. Стройный языки бұл қазақ тілі мен қырғыз тілі дейді. Енді кезекті спорт жаңалықтарына берейік. Қанат, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Кеш жарық, спорт жаңалықтары бір сәттен кейін. Бүгін Ақмола облысында бокстан әйелдер арасындағы тайымды елдерінің ашық кубогы аяқталды. Бурабай баурайында өткен бокс бәсекесіне елімізден бөлек Вьетнам, Үндістан, Украина, Ресей, Қырғыз және Қытай Тайпейінен 80-нен астам боксшы қыз-келіншектер қатысты. 10 салмақ дәрежесінде өткен шаршалаң сайысында Қазақстан мен Украинаның бұрынды боксшылары жақсы нәтиже көрсетті. 51 келі салмақта әлем чемпионы Назым Қызайбай турнир жеңімпаз атанды. 54 келі салмақта Дина Жоламан топ жарды. Айта кетейік, аталған халықаралық турнир қыздар арасында елімізден шыққан тұңғыш олимпиада жүлдегері Марина Вальнованың жүлдесіне арналды. Қазақстан біріншісіне алдындағы турнир өте жақсы. Біз үшін Қазақстан біріншісіне жақсы дайындалуға мүмкіндік. Сондықтан қыздар жақсы барлығы дайындалып жатыр. Енді біз үшін осы жылы өте үлкен жарыстар көп. Азия ойындары бар, әлем бірінші бар. Сондай жарыстарға осындай турнирлер біз үшін дай береді. Олимпиадаға да азақ уақыт қалды, уақыт зымырап өтіп жатыр. Енді біз тек қана жаттығымыз керек, дайындалымыз керек. Енді олимпиада лицензиясын өту үшін. Таразда мемлекеттік қызметтегі әйелдер арасында үстел теннисінен турнир өтті. Аймақтық жарыс Астана қаласының 20 жылдығы мен халықаралық әйелдер мерекесіне орай ұйымдастырылды. Спорттық шараға облыс орталығындағы департамент басқарма әкімдік қызметкерлері және 9 ауданның қыз-келіншектер жиналды. Жалпы саны 17 команда қатысып, 50-ге тарта спортшы өз өнерлерін көрсетті. Жарыстың мақсаты салауатты өмір салтын насихаттап, спортпен тұрақты шұғылданатын тұрғындар қатарының артуына үлес қосу, дейді ұйымдастырушылар. Жылды сайын волейболдан өтушеді, оған үнемі қатысатын біз. Енді бұл үстел теннистен өзіміздің бағымызды сынап көріп отырмыз. 8 наурыз мейрамына байланысты өзіміздің ардақты аналарымыз бар, әжелеріміз бар. Оларды шын жүректен құттықтаймыз, оларға ең бастысы денсаулық тілейміз. Спорт денсаулықтың кепілі дейміз, аналарымызға да өзімізде спортпен айналысамыз. Бүгін футболдан УЕФА Чемпиондар Лигасының 8-де 1-ші финалындағы қарымта кездесулер жалғасады. Тоттенхэм Ювентусты қабылдаса, Манчестер Сити Базельді күтеді. Ал өткен түні ширек финалға шыққан екі команда анықталды. Плей-офф мәселесін алғаш қойында шешіп тастаған Ливерпуль Портумен тең тарасты. Ағылшын командасы 1-ші кездесуде 5-0 есебімен жеңіске жеткен болатын. Чемпиондар Лигасының қазіргі жеңімпазы Реалда жарысты жалғастырады. Зидан шәкірттері Парижде ПСЖ-дан 2-1 есебімен басым түсті. Корольдік клуб сапынан Роналду мен Казимиро гол соқса, алаңгерлері Каванидің добымен жауап қатты. Реал алғаш қойында 3-1 нәтижесімен жеңіске жеткенін айта кетейік. Біз матчты жақсы бастадық. Жеңіске лайықты ойын үлгісін көрсеттік. Жігіттер қиын кездесуде табандылық танытты. Сол үшін оларға алғыс айтамын. Негізгі құрамда кімдердің шығатынын анықтау маған қиын болды. Себебі командада жақсы футболшылар жетерлік. Келесі кезеңге шыққанымызға қуаныштымыз. Қазақстандық греплинг шеберлері Азия чемпионатында топ жарды. Биылғы құрлықтық дода Бішкек қаласында өтті. Жерлестеріміз 12 алтын, 12 күміс және 9 қола жүлде жеңіп, жалпы командалық есепте 1-ші орын алды. 2-ші орын қырғыз спортшыларына бұйырса, үздік үштікті Иран құрамасы түйіндеді. Айта кетейік, өткен жылғы құрлықтық дода Астана қаласында өткен болатын және біздің команда жалпы есепте де жеңіске жеткен еді. Қанат Алин бастаған жігіттер мен қыздар 2-ші жыл қатарынан Азияда үздік екенін дәлелдеді. Енді Қазақстан 42 айында греплингтен әлем чемпионатын қабылдайды. Спорт жаңалықтары осындай, сау болыңыздар.